Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нука. Бүгінгі видеода біз Алмат Бро екеуміз Лаки Блок әлемінде ойнайтын боламыз. Видео өте қызықты болады деген ойдамын. Видео басталмай жатып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазамыз. Ал ендеше видеомызға кеттік. Так, мінекей, достар, көріп тұрғандарыңыздай, айналамыздың бәрі лаки блок. Бұл плоский мир. Бұл лаки блок деген көбісі білетін шығар. Бұзсаң, андай типа рандомный заттар түседі. Қазір көрсетейін сіздерге. Мінекей, осындай рандомный, в общем, бірдеңе шығады. Так, достар, мінекей, біз лаки блокты бұзып бастадық. Так, Алматқа, ой, ағаш түсті. В общем, лаки блоктан жақсы зат немесе жаман зат түсуі мүмкін. Мысалға, үлкен зомби түсіп кетуі мүмкін или мықты қылыштар түсуі мүмкін. В общем, сондай. Мә, решеткаға қамап қалдым, е мое. Короче, осындай жаман событиялар шығып қалуы мүмкін или жақсы событиялар шығуы да мүмкін. Так, мынаны бұзып көрейік. Достар, менде кішкене қатып жатыр, өйткені мир түгелдей лаки блоктан тұрады. Так, ар жақта Алмат та бұзып жатыр, мен де бұзайын. Так, маған печка түсті ма, не қылды? Так, маған зачарованный стол түсті. Так, мына кітаптарды қойып тастайық айналасына. Так, осылай кітаптар қоятын болсаң, в общем, энергия алма, бірдеңе мынау. Сонда андай зачарование күші көбейе ма, бірдеңе, в общем, сондай. Так, осылай, осылай қойып тастайық. Так, бұл әзірше бастамасы ғой. Ой, мынау зомби шығарған ба, не қылған? Зомби шыққан, в общем, лаки блок бұзған ба? Уже Алматтың қолында зачарованный қылыш бар, бірақ шамалы сияқты ол да. Так, Алмат та бұзып отыр, мен де бұзайын. Так, менде осындай кирка түсті. Так, ой, шамалы. Так, мына жақта осы, осыны бұзып көру керек еді. Мынау әдемі екен да. Так, осыны бұзу керек еді, мынау күшті шығар да. Так, о, мә, не қылды? Е мое, достар, мына қараңдар, үлкен сундук. Ема, ашылып, базар жоқ. Так, қайсысы? Мінек, ішінде не бар екен? Так, ішінде бізде, ема, достар, алмазный кирка, меч жатыр ғой. В общем, бұны бұзып алу керек еді. Так, бірақ менде кирка жоқ. Так, Алматты шақырсам екен. Так, Алматыға барайық. В общем, Алматыда не болып жатыр? Па, ол мына жақта жүр ғой. Так, тағы бұзып көрейік бізде. Ой, мә, қаш, ей, қаш! Ой, жарылып кетті ғой. Мә, тағы түсіп қалдым ба қақпанға? Мынау не, бутылка ма, бірдеңе? Мә, тез тез шығу керек, тұншығып қаламын, е мое. В общем, осындай лаки блок дейтін неше түрлі событиялар шығады или неше түрлі күшті заттар немесе жаман заттар да беруі мүмкін. Осылай осы бұзып, бұзып. О, алмазный кирка, нормально. Так, зачарованный ма екен? Зачарованный сияқты, иә, зачарованный. Так, мынаны да бұзып көрейік. Үй, мынау деген ғой. Сенде проблемалар болуы мүмкін дейді. Ей, білмеймін, әйтеуір бұза берейік. О, мә, мынау эндердің жұмыртқасы ма, бірдеңе ғой. Так, так, достар, манадан бері лаки блок бұзып жатыр. Кішкене карта қатып жатыр. Е мое, жаман қатып кетті бар ғой. В общем, маған Алмат бір блокты бұзып жібереді. Маған деген осындай скорость берілді, сол скоростьпен жүрмін. Мына аспандағы фантомдарды өлтіру керек, жаман мешать жасайды қазір бар ғой. Е мое, бұзып көрейік тағы біреуін. Так, броня ма, бірдеңе берді ғой, киіп алайық. Так, достар, е мое, нән не тауып алғансың ғой. Короче, мына бір лаки блокты бұзамын, үлкен лаки блок түсіп кетеді ғой. Так, мә, болды ма, не болды ма? Тек стекло ма, басқа ештеңе жоқ па, не? Е мое, ема, достар, мана лаки блок бұзылды. В общем, мана қатып жатыр карта, сол үшін де асықпай тұрып қалған ғой. В общем, тормозить етіп қалған ғой. Ема, мына қара, алмазды қараңдар. Алмаз Алматқа жіберемін, маған қара деп. Ол байти байқамады. Так, әлде байқады ма? Байқады, байқады. В общем, жиі қатып жатыр бізде, жаман қатады. Ема, мына карта күшті екен. Егер де осы видеоның астында 10 лайк жинайтын болсаңдар, осы картаны, короче, телеграм каналыма салып қалдыратын боламын. От души ойнайтын боласыңдар, в общем. Ема, мына карта күшті бар ғой кәдімгі. Былай негізі кішкене енді тормозить етіп қалатын болмаса, енді көп лаки блок бұзсаң, енді солай тормозить етеді. Так, енді мына алмаздар жинап алайық. Мә, біз мына драконды өлтіреміз ау дейік. Андай эндердің нелері түспейді, сол үшін де өлтіре алмай жүрік. Так, мә, мыналар вообще баг болып қойылмай тұр ғой. Так, мә, достар, мына қойды қараңдар, ё-моё, түрлі түсті немен, в общем, түрлі түсті. Өлтіріп көрейік. Өз жүні простой екен бірақ. Ема, жеге, эндердің несін тауып алған соң қалай еді? А, көзі, көзі, короче, сол портал ашатын, в общем, эндерге. Так, лақтырып тастайық мына эндерге, портал ашып көрейік. Мә, үш ақ штук па тек? Ойбой, жетпейді ғой мынау. Қайдан, неше штук керек бұған? Так, үш, үш, төрт қабырғасына үш үштен болатын болса, 12-сі ма, сондай керек қылыпты мен. Так, ема, мына аттарын ше, наоборот тұр ғой мынау. Е, отырып көрейік, давайте отырып көрейік. Ема, мынау вообще ғой, былай жүресің ба, не? Алмат чатта күліп жатыр кәдімгі. Ема, үй, артын сақ бол. Ал ендеше, достар, видеомыз соңына жетеді. Бүгінгі видеода осындай лаки блокты бұзып, неше түрлі заттар түсірдік. В общем, осындай қызық болды. Енді жеге ары қарата түсіре алмадым, өйткені карта қуып қатып кетті и видео да қатып жатыр, сол үшін де ұзақ түсіре алмадым. Бірақ телеграмға қалдыратын боламын. Смело 10 лайк жинап тастаңдар, осы картаны қалдыратын боламын телеграм каналыма. Ал ендеше, келесі видеода кездескенше ғой.